Соғыста бірге болған қарулас достар Әлі Жүнісов пен Байғазы Байетұлы 73 жылдан кейін бір-бірін тапты. Қосқарияның жеңістен кейінгі тағдырлары да оңай болмаған. Байдандастар тіпті күні бүгінге дейін бір-бірінен мүлдем бейхабар екен. Жалындаған жас жігіттер Әлі мен Байғазы неміс басқыншыларына қарсы бірге соғысып ажырамас дос болған. Қиын қыстау кезеңдерде бір үзім нанды бөліп жеген, алайда 43 жылы екеуінің бөлімі екі жаққа еткен. Шымкенттік қарт жауынгер Әлі ақсақалмен жүздесіп, қарияның қуанышымен оқтатасып қайтқан тілшіміздің репортажы. 90-ның төріне шыққан қарт жауынгер үшін жеңістің 71-ші көктемі күтпеген қуанышқа толы болды. Мереке қарсаңында ардагердің ардақтаған елдің жаңалығын көріп отырып, өз көзіме өзім сенбедім дейді қария. Өйткені көгілдір экраннан 73 жыл бойы бейхабар болып кеткен қарулас досы Байғазы Байетұлын көрген. Мына 24-ті шыққан екен. Сол 24-ті қашан азаннан кешке шейін үйде болсам, жібермеймін. Жібермеймін, көремін де отырам. Сонда жа қойып қалсам, болады деген. Ай, мынау Байғазы ғой, а? Деп өзімен өзім осы Әлі атаның қарулас досы Байғазы ақсақал қазір Атырау облысында тұрып жатыр екен. 102-ге келген соғыс және еңбек ардагері жары екеуі 10 бала шаға өсіріп, одан немере мен шөбере сүйіп отырған бақытты жандар. Тіпті бір немересінің атын Әлі деп қойыпты. Қарулас достар соңғы рет 43 жылы Украинада бір-бірінен көз жазып қалған, содан бері 73 жыл өтіпті. Әлі ата 18 жасында қан майданға Төлебе ауданынан аттанған. Ол әрдайым алдыңғы шепті штаппен байланыстырып отырған. Жалға батасын бомбылап атыр, ямымыз атып атыр. Кейбіде 15-20 кілі тілді қаламыз. Содан жа столбының басында шығып тұрым. Столбының басында. Айдалы ғой. Орман жоқ, ағаш жоқ. Бір немістің мүсілім бетін дау шығып қалды. Ол қайықта бүйтіп тұрған жоқ, қарасам, тура қарама қарсы маған қарап келе берді. Орыстың баласы бір жарты километр жерде тұрып айқайлады. Сілезді, сілезді деп. Соның не деп болды ма? Солғын ұстап алдым да көкті мені былай отырып, сыр жерге түстім. Сонда ана иттен туған патыр-патыр-патыр етіп атып өтті ғой енді жыл оқ жыл. Әлі ата осылайша Чехословакия мен Австрияға дейін жаяулатып жүріп барған, жеңісті сонда естіпті. Қираған қалалардағы байланысты қалпына келтіріп болған соң барып елге оралған. Қариямен бірге бір әулеттен 5 жан соғысқа аттаныпты. Әлі ата солардың ішінен жалғыз өзі тірі келген. Оңтүстік Қазақстан облысынан қан майданға 140 мыңнан астам азамат аттанған, қолына қару алып, отанын жаудан қорғаған әрбір азаматтың есімі мына мемориалдағы мәрмәр тастарға қашалын жазылған. Даңқ аллеясына бүгін таңда көз тірі қалған ардагерлеріміз келіп, қарулас достарына тағзым етіп, бүгінгі ұрпаққа соғыстың не екенін және оның қандай зардаптары болатынын түсіндіріп отыратын рухани орталыққа айналған. Қарт жауынгер соғыстан кейін елдегі ауыл шаруашылығы саласында аянбай еңбек еткен. 11 перзентінен 50 немере мен шөбере сүйіп отыр. Жеңістің 71 жылдық қарсаңында әкемнің соғыста бірге қатарлас соғысты бірге болған майдангер досын тауып отқан өте қуаныштымыз. Әкемнің соғыста бірге болған майдангер досымен кездесуінде мен бар мүмкіндігімді саламын. Әкемнің сондай бір арманы бар екен, неге орындамасқа? Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, 24 KZ.